Елімізде халыққа қарманы атағына ие болған азаматтардың өмірінен сыр шертетін тұңғыш кітап жарық көрді. Жаңа жинақта кеңес одағының батыры атағын еленген жандар туралы да толыққанды ақпарат берілген. Бүгін Елордадағы Ұлттық академиялық кітапханада қазақстандықтар ұлы жеңістің батырлары туындысының тұсаукесер рәсімі өтті. Бір жыл бойы білікті мамандар тобы жан-жақты зерттеу жүргізіп, кеңес одағының батыры атағын алған 615 адамның тізімін жасаған. Еңбекте ел қорғаған батырларымыздың өмір баяндарына қатысты тың жаңалықтар, табыс етілген марапаттар туралы мәліметтер бар. Барлық құжаттар мен деректер орысша жазылғандықтан кітаптың алғашқы нұсқасы орыс тілінде жарық көрді. Қазір қазақ тіліне аудару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал алдағы уақытта кітапты ағылшын тілінде де шығару жоспарда бар. Ойым өсіп, бұғанам қатпай жатып, ауыр жұмыс істеуге тура келді. Соғыс уақытында аталарымыз, ағаларымыз, әкелеріміз майданға аттанып, біразы қайтпай қаза болып, жетімдіктің екенін көрдік. Соғыс уақытында жалаңаштықтың аш болудың екенін көрдік. Бірақ соған қарамастан барлығы майдан үшін, жеңіс үшін деп еңбек еттік.